Балғабек Мұрзаев, технологиядан бас тартушыларға уәж бар. Бүгін күні кейбір біздің бауырларымыз үйлерінде телевизор көруге болмайды, болмаса бұл телевизор шайтанның құралы, біздің тәрбиемізді бұзады деген әртүрлі көзқарас пікірлерімен телевизор көруден бәрін тартуға шақырып жатады. Сол кезде бұған қарсы қандай ұстаным бағыт болу керек? Енді біздің бүгінгі қоғам шынында да технологияның дамыған заманы. Күн сайын жаңалық ашылып жатады, күн сайын көптеген жаңа дүниелер қоғамға еніп жатады. Сондай кезеңде компьютері бар, ұялы телефон бар, басқа да әртүрлі аудио-видео құралдары бар. Адамдар бұрын бір жылда істейтін нәрсені қазір бір күн істейтін кезеңге, біз сондай бір қоғамда өмір сүріп жатқан кезімізде біздің көзімізді тарс жұмып бүгінгі технология жетістігінен пайдалануға болмайды дейтін болсақ, біз қателесеміз. Енді әсіресе тағы да айтуымыз отыра келіп тұр, үйлерінде осындай телевизор ұстауға болмайды, көруге болмайды дейтіндер тағы да радикалдық ағымға жақын біздің азаматтарымыз. Енді мен осы кезде бір тегеуімді мүмкін орынды да орынсыз болар, бір теңеу мысал келтіргім келіп отыр. Қазіргі жағдайда біздің осы технологияны пайдаланып исламды бұзып жүрген бауырларымыз бар. Ұялы телефонмен некесін кесе салады, ұялы телефонмен талағын бере салатын біздің осы радикал бауырларымыз. Сол кезде олар технологияны пайдаланады, Skype арқылы шетелдегі шейхтарынан дәріс алған кезде оны қолданады. Бұндай кезде технология керек болады да, үйіндегі телевизорды ашуға келген кезде керек болмай қалады. Технология шайтанның арбасы деп. Сондықтан бұл біріншіден адасушылық, екіншіден қоғамды адастырушылық. Егер олар шынында да шынайы болатын болса, тақуа болатын болса, онда олар неге бұны бір жағын өздерінің мүддесіне келгенде қолданады, мүддесіне келмегенде қолданбайды? Бұл жерде әрине бір нәрсені ескеру керек. Әр нәрсенің өзінің шегі бар. Бір нәрсенің есері бар, естісі бар. Сондықтан біз телевизор арқылы, болмаса интернет арқылы кей кезде осы жаһандағы болып жатқан оқиғаларды біліп, құбылыстарды көріп, соған қарсы өзімізге қарсы шараларымызды қолданып жатамыз. Сондықтан осыны ескеруіміз керек. Бүгінгі білім, ғылым, технология заманында біз мүмкіндігінше оны керісінше терең меңгерген отыруымыз керек. Пайғамбарымыздың хадисі бар ғой. Ілімді, білімді Қытайда болса да үйреніңіз деп отыр. Ал енді сонда жағдайда біз бүгінгі күні осындай үлкен өркениеттен оқшауланып өзіміз үйге қамалып алсақ, одан тек қана ұтатын өзіміз. Өйткені біз өркениеттен қалып кеткеннен кейін қоғамдағы болып жатқан қаншама жақсы білімі, ғылыми қозғалыстардан кеш қалып жатамыз. Бұл жағдайда мен бір өрнек ретінде айтқым келгені, енді білесіздер, 9-12 ғасырда Орта Азия білім мен мәдениеттің бесігі болды. Біздің қаншама ғалымдарымыз астрономия, география, математика саласында еңбектер жазды. Сол еңбектерді Еуропа 12-15 ғасырда өздерінің тілдеріне аударып, оқып, үйреніп, бүгінгі күні білімнің әлдеқайда көштің басынан шығып кетті. Сондықтан бізде дүнше молда дін бұзар дегендей, біздің осы радикалдық бағыттағы азаматтарымыздың, достарымыздың, бауырларымыздың кейде бір осындай іс-амалдарын мен бұл шариғатта да жоқ нәрсе, исламда да жоқ нәрсені қоғамға тығып қалып, қоғамды бөліп, қоғамды іріткі салып, оны көштен қалдырудың ешқандай қажеттілігі жоқ. Технологияны үйрену бұл бізге исламның әмірі деп қабылдауымыз керек. Және өзіміздің мұсылмандардың лайықты болған орнын осы қоғамда алсын дейтін болсақ, біз шариғи білімдермен қатар осындай технологияны да меңгеруіміз керек. Басқа да жаратылыстану ғылымдарын оқуымыз керек, үйренуіміз керек. Сол кезде ғана біз Құранның мұсылмандардың білімге, ғылымға шақырған парызын орындаған болып есептелеміз.